әкім мен министрлердің халықпен кездесулерін бағалау критерийлері әзірленді премьер министр Алихан смайылов ұлттық экономика және ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне осы жөнінде тапсырма берді халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы қалай орындалып жатқаны бүгін үкіметте талқыланды президенттің жаңа қазақстанды құру жолындағы басты қадамдарының бірі мемлекеттік органдар мен халық арасындағы диалогты күшейту осы мақсатта жыл сайын тұрғындармен тұрақты кездесу өткізу тапсырылған еді ақпарат және қоғамды даму министрі асқар омаровтың айтуынша тапсырма толық орындалмаған алғашқы алты айдағы елу бес кездесуің тек қырық бесі өткен үкімет мүшелерінің алматы қостанай маңғыстау және солтүстік қазақстан облысындағы кездесулері аз болған жиынның белгіленген уақыты сақталмаған бұған бірнеше министрдің бір өңірге шығуы әсер еткен дейді сондай ақ мемлекеттік органдар кездесулердің онлайн трансляциясын және журналистерге арналған брифингтерді өткізбепті кездесулердің қорытындысы бойынша проблемалық мәселелер тізбесінің жоспары жасалмаған сайтта да жарияланбаған кездесу кезінде интернет сапасы электр желісі мен газ тарату ауысы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қашықтықтан оқыту және өзге де әлеуметтік мәселелер көтерілген премьер министр кездесулерде кеткен кемшіліктерді түзету бойынша тапсырма берді тек осындай кездесулердің қорытындысы бойынша ғана халықтың тарапынан отыз мыңға жуық мәселе мен ұсыныс көтерілді бұлардың бірде біреуі қараусыз қалмауы тиіс адамдар өздері көптеген мәселелердің нақты шешімін тауып жатқанын көруі керек осыған байланысты биылғы жылдың соңына дейін орталық және жергілікті органдар халықпен жоспарланған барлық кездесулерді бекітілген формат пен кестеге сәйкес өткізуді жалғастыру қажет министрлік халықпен кездесу бойынша әдістемелік құрал дайындалғанын атап өтті аймақ тұрғындарынан түсетін өтініштерге талдау жүргізіледі әлеуметтік желідегі жазбалар назарға алынады деді жалпы өткен кездесулерге орташа 500 жүзге дейін адам қатысқан жиын үш сағатқа дейін созылған 75 пайызы сұрақ жауапқа арналған